Павлодарда қазақстандық металлургияның өзекті мәселелері талқыға түскен ғылыми инновациялық хакатон өтті. Біздің елдің ғалымдары болашақта алюминий саласының ғылыми технологиялық даму картасын жасауға көмектесетін жобаларды жетілдірді. Инновациялық хакатон ғылым және жоғары білім министрлігінің бастамасымен өтті. Ведомство аталған форумда ғылымды коммерцияландыру форматында ұсынып отыр. Мұндай идея нақты технологиялық міндеттерді шешіп, ғалымдар мен өндірісте қызмет ететін азаматтардың күш-жігерін біріктіруге мүмкіндік береді деп мәлімдеді вице-министр Дархан Ахметзаки. Хакатонға қатысушылар алюминий зауыттарының жабдықтарын жаңғыртуды және алюминий өндірісінің қалдықтарын қайта өңдеуді модельдеу нұсқаларын да талқылады. Басым міндеттердің қатарында Павлодар алюминий зауытының өнімінен галий алудың тиімді әдістері де бар. Осы кеңгезерде хакатон ұйымдастырып, ғалымдарды өндірістегі проблемалар таныстыруға өндіріске жинап, өткізіп жүр. Менің ойымша бұл өте жақсы идея. Енді әрине бір-екі жылда көрінеді, қаншалықты бұның шындығында да пайда болатын біздің елімізге, өндіріске. Оны енді көре жатармыз. Бүгінгі біздің Павлодарға келіп отырған басты мақсат осы Павлодар алюминий зауытына сәйкес алдындағы тұрған мәселелерді ғылыми тұрғыдағы сипаттамадан өткізіп, шешу тәсілдемелерін ашып, соған сәйкес өзіміздің ғалымдардың қандай шешім ұсыныстарын болатынын айқындау. Нәтижесінде осы тапсырма ретінде қалыптасқан шешімдер біздің жоғарғы ғылыми техникалық комиссиясына қарастырылады.